Сәлем баршаңызға, сіздермен Нағима. Бүгін Байылдыдан керемет дәмді болатын тіске басар дайындаймыз. Кейде оны орысша тёшнязик деп те атайды. Алдымен арасына жағатын майонезге укропты және чеснокты сақтап турап араластырып қойып қоямын. Жұмыртқаларымызды жарып, үстінен шым-шым тұз саламыз және оларды жақсылап араластырамыз. Осылай салат жапырақтарын да бөліктерге бөліп аламын. Байылдының арасына ораған кезде тым үлкен болмауы керек. Енді байылдыны бөліктерге бөлеміз. Ол үшін осылай шеткі бетін қабығын алып тастаймыз да, ары қарай жіңішке етіп кесіп шығамыз. Байылдыны тұзды суға салып, бойында қышқылдық дәмін алуға болады. Мен бірақ тұзды суға салған жоқпын, бірден дайындадым. Қалауыңыз бойынша жасауға болады. Байылдыны осылай ұнға аунатып аламыз және сілкілеп артығындарын түсіреміз. Сосын жұмыртқаға салып алып, панировочный сухариге аунатамыз. Болды, осылай барлық байылдыны жасап шығамыз. Қызып тұрған майымызда екі жағы сарғайып қызарғанша пісіріп аламыз. Арасына осылай қызанақтарды салып шығамын. Ол үшін қызанақтарды ұсақ етіп бөліктерге бөліп шығамыз. Байылдының үстінен жұқа етіп майонезді жағып, оның үстінен салат жапырағын және қызанақты шетіне қоямыз және тығыз етіп орап шығамыз. Міне біздің тіске басарымыз дайын. Енді тарелкеге осы оралған бөлігін астына қаратып қоямыз. Міне осылай барлығын орап жасап шығамыз. Біздің салатымыз дайын. Бұл рулетті жасаңыздар, өткені бұл кез келген мерекелік дастарханда көркін ашатын, барлық жан қуанып жейтін керемет тіске басар. Сіздермен болған Нағима ас болсын.